сәлеметсіздер ме, құрметті білім алушылар, сіздердің бүгінгі күндеріңізге сәттілік тілеймін. Бүгінгі балалар дене тәрбиесі гимнастика пәнінен сабағымыздың тақырыбы балабақшада сауықтыру жұмыстарын ұйымдастыру. Оқытушы Сахиева Мөлдір Ерназарқызы. Жалпы сабағымыздың мақсаты мектеп жасына дейінгі балаларға арналған дене жаттығуларын жасауды үйрене отырып сауықтыру жұмыстарын ұйымдастыру. Міндеттері білім алушы мектепке дейінгі мекемелерде ден сау бала тәрбиелеуде, олармен дұрыс қарым-қатынас жасай білу қажет. Денсаулыққа қажетті, салауатты өмір салтын қалыптастыру жайлы дұрыс мағлұматтар бере білу керек. Және спорттық бағдарламаларды көбейту, дұрыс тамақтану, қимыл белсенділігін арттыруды білу қажет. Сабағымызды әрі қарай бастамас бұрын барлығымыз бірге сергіту сәтін орындасақ деген ойға келіп отырмын. Өткен сабақпен байланыс жасайтын болсақ, алдыңғы тақырыптарда дене тәрбиесі сабағының сипаттамалық ерекшелігі деген тақырып өткен болатынбыз. Онда дене тәрбиесі мәселелерін шығармашылық тұрғыда шешуге, өзгермелі өмір жағдайында инновациялық процестер мен жаңашыл бағыттарды дер кезінде меңгере отырып, тәжірибеге сын көзбен қарап, дене тәрбиесі міндеттерін жүзеге асыруға белсенді, салауаттылық пен дене мәдениетін меңгерген маман даярлаудың маңыздылығы арттыру деген үлкен мәселе қозғалған болатын. Осыған сәйкес мектепке дейінгі мекемелерде жүргізілетін дене тәрбиесі сабағына жоспар әзірле деген болатын. Сол жоспарларды мен қарап жатырмын, үйге тапсырма бойынша тексеріліп жатыр, бірақ сол жоспар мазмұнында қазақи нышандағы салт-дәстүрлер элементтері қарастыруы керек деген. Демек, мектепке дейінгі жастағы балалар қазақша салт-дәстүрлердің ішінде, оның ішінде ойын түрлерін білу қажет. Қазір көбінесе ұмыт болып бара жатқан асық-ойын балалардың ләңгі тебу деген сияқты, міне балалардың ағзасына үлкен зор ықпал ететін дене тәрбиесінің маңызды бөліктері ойындары күнделікті олардың күн тәртібінде болған абзал. Мына суретте қарап отырғанымыздай, балалар өте белсенді. Олар ойын арқылы өсетін балалар, сондықтан да үйге берілген тапсырманың мазмұнында осы секілді суреттерден коллаж жасауда берілген болатын. Міне сіздерге мен бір үлгісін көрсетіп отырмын. Демек, бала қалай ойнаса, үлкейгенде, өскенге де сол еңбекті, солай еңбек жасайды деген тұжырымдар бар ғалымдардың пікірінше. Олай болса, жаңа тақырыбымызға көшетін болсақ, бала бақшада сауықтыру жұмыстарын ұйымдастыру тақырыбында балалардың өмірі мен денсаулығын қорғау және нығайту мектепке дейінгі білім берудің негізгі міндеттерінің бірі болып саналады.
Ал мектепке дейінгі ұйымдарды, ұйымдарда балаларды денсаулық сақтау дағдыларына тәрбиелеу, дамыту, сауықтыру, профилактикалық міндеттерін тиімді және оңтайлы шешу алдыңғы орында. Себебі мектепке дейінгі тәрбие мекемелерінде балаларды тек қана шығармашылықпен ғана дамытып қоймай, олардың дене қабілетін арттыруда үлкен мән беріп отқаны рас. Мағжан Жұмабаев былай дейді: сау жан сау денеде ғана болады. Егер адамның дені сау болса, оның сырты толық болса, іші де мықты деген сөзді білдіреді. Сондықтан да бүлдіршіндер ағзасының қызметін жетілдіру, денсаулығын жақсарту, жүйкенің жұмысын дұрыс қалыптастырып, ширақ, жігерлі, икемді, сымбатты етіп өсіру, міне осының барлығын ғылыми негізде тәрбиенің басқа түрлерімен ұштастыра жүргізу ол балабақшалардың негізгі мақсаты мен алға қойған үлкен міндетінің бірі. Жалпы балабақшада, оқу орындарында мектепке дейінгі білім беру, білім берудің стандартында бірнеше білім беру салалары бар. Соның ішінде бүгін біздің тақырыбымызға сәйкес денсаулық білім беру саласы айтып кету керек. Демек, бұл денсаулық білім беру саласының мақсаты өз денсаулығына саналы көзқарасын тәрбиелеу, денсаулықтың адамға берген басты құндылығы екенін түсіндіру, қозғалыс белсенділігін дамыту және физиологиялық қасиеттерін қалыптастыру болып табылады. Жалпы денсаулық білім беру саласында дене шынықтыру, денені үнемі шынықтырып тұру деген бірінші саласы кіреді. Екінші, қауіпсіз мінез құлық ережелерін үйретіп отыруымыз керек үнемі балаларды. Және валеология бөлімдері, демек, кез келген жағдайдың алдын алу проблемаларына тоқталып өтіледі. Балалардың салауатты өмір салтын сақтау және әр баланың ерекшелігіне қарай дене дамуын қалыптастыруға сауықтыру шаралары қарастырылған. Оларға келетін болса, таза ауада дене шынықтыру, ертеңгілік жаттығулар, спорттық ойын сауықтар және серуендегі қимылды қозғалыс ойындар. Таза ауада дене шынықтыру дегеніміз ол міндетті түрде баланы қай жыл мезгілі болмасын, бірден балалар бөлмесіне апармай, балабақша тәрбиешісі аулада сәл де болса да ауамен тыныстау арқылы дене жаттығуларын жасап, әр қарай барып балабақшаның бөлмесіне апарған абзал. Оның адам ағзасына үлкен рөл ойнайтындығын мектеп жасына дейінгі балалар міндетті түрде білгені жөн. Ал жалпы сауықтыру жұмыстарының екінші қатарымен бөліп қарастыруды жөн көріп отырмын, ол жазғы сауықтыру лагері. Бұл да адамның, баланың өсуіне, ағзаның әр қарай дамуына жазғы сауықтыру лагерінің үлесі зор. Бұл жерде ұйқыдан кейінгі гимнастика міндетті түрде орындалу керек. Баланы гимнастикаға дағдыландырса, оның бойының ширақ болуы байқалады. Массажды өзінің өзіне немесе тәрбиешінің көмегі арқылы жасау арқылы жүзеге асыруға болады. Және су процедуралары. Енді су процедуралары міндетті түрде жазғы уақытта орын алу керек. Бассейндер, жүзу, тағысын тағылар. Және балалардың туризмі осы жерде орын алу керек деп есептеймін. Денсаулық сақтау технологиялары міндетті түрде балабақшаларда жүзеге асырылған, оны екі топқа бөліп қарастырамыз. Ол медициналық профилактикалық, демек үгіт-насихат жүргізу, түсіндірме жұмыстарын жүргізу, балаларға үйрету, көрсету арқылы. Ал екіншісі дене шынықтыру, ол сауықтыру шаралары, ол бүгінгі біздің тақырыбымыздың мән мазмұнын ашады. Балалардың жазғы демалысы ағзаны нығайтуға, ауруға қарсы тұруға және оңтайлы жағдай жасауға үлкен әсер етеді. Әсіресе балалардың ағзасын шынықтыруға, қорғау реакциясын жетілдіруге үлкен мүмкіндік туады. Күн ауа ваннасы, су мен шынықтыру көптеп қолданылады. Балалардың барлық іс-әрекеті осы таза ауада өткізілген жөн. Себебі өкпенің тіршілік ету әрекеті ауа ваннасы арқылы, күн арқылы емдеу, ол көбінесе түске дейінгі уақытта болатындығын еске салғым келеді сіздерге. Ол 10 мен 12-нің аралығында бүлдіршіндердің Д дәруменін өзіне қабылдауы өте жақсы байқалатын ғалымдар зерттеп кеткен. Балабақшада өткізілетін дене шынықтыру, сауықтыру және спорт шараларының негізгі түрлері ол денсаулық және спорт күндері. Және денсаулық және спорт күндерін өткізу балабақшаның оқу тәрбие жұмыстарының жылдық жоспарына жазылып, оның өтетін уақытта алдын ала көрсетіліп қойған. Сол бойынша барлық тәрбиешілер міндетті түрде дене тәрбиесіне қатысты спорт мерекелік күндерін өткізіп отырады.
Және сонымен қатар бір немесе бір мезгілде барлық балабақшалардың арасында көптеген қызықты мейрамдық топтар, қозғалмалы ойындардан өткізіп тұрады. Қыз сыны, жігіт сыны, жарыстарға ұқсас гимнастикалық орындаулар, құрал жабдықтармен және еркін орындалатын гимнастикалық жаттығулардан бастау алып жататындығын біз тәжірибеден де байқап көріп жүрміз. Жаз мезгілінде балаларды сауықтыру жүйесіне дене шынықтыру сауықтыру жұмыстары кіреді. Дұрыс тамақтануды ұйымдастыру кіреді. Және шынықтыру кіреді. Күннің астында болу, шөптің үстінде жалаң аяқ жүру. Бұл жерде астын сызып айтып кететін нәрсе ол жалаң аяқ жүру балаларға өте жердің энергиясын алу арқылы баланың бойына деген күш қуат беру. Бала жерді сезе білу керек, міне дене қимылы арқылы балалар жалаң аяқ жүруге де дағдыландыруымыз керек. Жалпы жаз мезгілінде балаларды сауықтырудың негізгі түрлері ол дене шынықтыруды ұйымдастырылған оқу әрекеті, таңертеңгі гимнастика міндетті түрде, жазғы дене шынықтыру мерекесі, спорттық ойын сауықтар, шынықтыру шаралары, сауықтыруға арналған серуендер мен экскурсиялар, емдік гимнастика. Демек осы жаңағы бүкіл осы гимнастика болсын, дене тәрбиелері болсын, ол дене сымбаттың дұрыс қалыпты өсуіне, май табандылықтың көрудің алдын алу үшін орындалатын жаттығулардың топтамасы болып табылады. Ал балалар туризмі бұл қоршаған шынайылықтар денені дамыту, сауықтыру және тану, жеке басының рухани байлығын қалыптастыру міндетті түрде үлкендердің көмегімен жүзеге асырылатын дүние. Сонымен қатар біз ең маңызды айтып кететін дүние, кез келген балабақшада болатын іс-шараларды біз ата-аналардың қатысуымен бірге ұйымдастыратынын байқаймыз. Сондықтан ата-ана мен педагогтар арасында бірлескен жұмыстар үлкен жауапкершілікті талап етеді. Тіпті ата-анамен байланысқан спорттық жарыстарды, эстафеталарды да байқауымызға болады. Жалпы бүгінгі сабағымызда көптеген мәліметтер айтылды деп ойлаймын. Балабақшадан бастау алатын осы сауықтыру іс-шараларының баланың денсаулығы үшін маңызды екендігін түсіндік деп есептеймін. Сіздерге үй тапсырмасын түсіндіргім келіп тұр. Жалпы балаларды дене шынықтыру сауықтыру жұмыстарын ұйымдастыру бойынша лекция, дәріс баян жазамыз. Және балабақшада сауықтыру жұмыстарын ұйымдастыру бойынша кеңестер бойынша кітапшалар әзірлейміз. Буклеттер, басқа да сурет пен фотоколлаждарда әзірлеуімізге болады. Ал осы жұмыстарды жүргізу үшін e-колледж платформасына ЦБР электронды кітапханада бізде бірнеше осы дене тәрбиесіне мектеп жасынан дейінгі балалардың дене жұмысымызды жалғастырып, ізденіп жүргізуімізге болады. Және электрондық қорларды мен сіздерге көрсетіп отырмын. Осы электрондық қорларды ашу арқылы өздеріңіздің түсінбеген мәліметтеріңізді әрі қарай қарап, ізденіп жұмыс жүргізсеңіздер болады. Бүгінгі сабақтарымыз сіздерге пайдалы жұмыс әкелді деп есептеймін сіздерге. Көп-көп рахмет, назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.